Сонымен өткен сабақта біз Бердібек Соқпақбаевтың «Өлгендер қайтып келмейді» повесін, автордың өз айтуы бойынша романын талдаған болатынбыз. Жалпы роман жанры, оның композициялық құрылымы қандай болады, автор мен кейіпкердің арасындағы байланыс қандай, одан кейін баяндау тәсілдері деген мәселелерге жауап берген болатынбыз. Енді ары қарай осы тақырыбымызды жалғастырамыз. Сонымен романның жанр ретіндегі ерекшелігі, повестің жанр ретіндегі ерекшелігі, оған берілген анықтамалар. Сонымен тиянақтаймыз. Сонымен кім сөйлейді? Жалпы сюжеттердің өзі бірнеше түрлі болып бөлінеді. Соның ішінде әсіресе 40-шы, 50-шы жылдардағы, 60-шы жылдардағы романдарға хроникалы сюжет тән. Яғни хроникалы сюжет дегеніміз қандай сюжет? Кімнің қандай ойы бар? Хроникалы сюжет. Қандай сюжет? Яғни хроникалық сюжеті дегеніміз бұл әртүрлі оқиғаларды белгілі бір дата, яғни хронологияға бойынша белгілі ретпен тізіп айту, осы хроникалық сюжет деп ойлаймын. Мысал ретінде Ілияс Есенберлиннің Көшпенділер эпопеясын алатын болсақ, бұндағы әрбір тарихи трилогия, трилогиясын алатын болсақ, бұндағы әрбір оқиға қазақтың хандарының, яғни бірінен соң бірінен таққа отыруы, ондағы сол ханның тұсындағы негізгі тарихи оқиғалардың барлығын осы хронология бойынша рет-ретімен тізіп беруі хроникалық сюжеті деп ойлаймын. Жақсы, түсінікті. Яғни көркем шығармадағы оқиға желісін рет-ретімен баяндап беру, басынан аяғына дейін тиянақтап баяндап беру хроникалы сюжет деп аталады. Мысалы, кейбір шығармаларда болады, бірнеше сюжет параллель жүріп отырады. Не болмаса, лирикалық шегініс арқылы кері жүретін оқиға желісі болады. Мысалға, жаңағы кімнің? Оралхан Бөкейдің «Өз өтіңді өшірме» романында алдыменен бүгінгі күннің оқиғасы, Дархан Шалдың әбден жалғыздықтан, ауыр еңбектен, жасының келгеніне байланысты әбден мүжілген кезі суреттеледі де, одан кейін барып бүгінде қандай еді деп Дарханның бүгінгі күні суреттеледі, баяғыда ше деп Дарханның естеліктері арқылы оқиға 1928-30 жылдар оқиғасына барады. Яғни байқұлақтарды тап ретінде жою қарсаңындағы қазақ даласындағы Аягөз өңіріндегі оқиғалар суреттеледі. Яғни ал енді неде «Өлгендер қайтып келмейді» де бұл хроникалы сюжет. Яғни оқиғаның басынан бастап өзінің өрбу ретімен логикалық ретін сақтай отырып, ең соңғы нүктесіне дейін баяндалып шығады. Бұл хроникалы сюжет. Яғни бұл роман қашан жазылған? Автордың өзінің сөзі бойынша қашан жазылған? 1961 жылы жазылған ғой. 1961 жылға жазылған. Яғни жалпы сюжеттегі композициядағы ізденістер, авторлық ізденістер, әсіресе модернистік әдебиетке, одан кейін постмодернизм әдебиетіне тән. 80-ші жылдарда біз хроникалы сюжеттен, көлемді романнан бой тартып, керісінше
прозаға лиризм тартылғандығын, жеке адамның объективті шындық, яғни дәуір шындығы, заман шындығы жеке адамның субъективті көзқарастары арқылы, ішкі мені арқылы беріліп отырғандығын байқаймыз. Бұл жерде сюжеттің де мүлдем композициялық құрылымы да романның күрделене түскендігін, жазушылардың ізденісі арқылы әр тараптана түскендігін байқаймыз. Ал енді өлгендер қайтып келмейді. Бұл классикалық үлгіде хроникалы сюжетке құрылған шығарма, иә. Ал енді ары қарай не айтасыздар осы романға байланысты? Осы кешегі өлгендер қайтып келмейдінің тақырыбы негізі көбірек ашылмаған болатын. Бердібек Соқпақбаев қазақ әдебиеті газетіне 1981 жылы 16 қаңтарда берген сұхбатында айтқан екен. Жалпы өлгендер қайтып келмейді деген атау не үшін дегенде, оқырман оны ары қарай өзі шешсін. Негізі жалпы өлетін тек қана адамдар емес қой, соған қоса үмітте, арманда адам көп нәрсесі өлсе қайтып келмейді деген. Оны ары қарай жауабын оқырманның өзіне қалдырған. Яғни Еркін атты басты кейіпкердің көп армандаған нәрселері орындалмай қалған, бауырлары қайтпай қалған, соның барлығын бұл өлдіге санап шығарманың тақырыбын осылай қойған секілді. Жақсы. Өлгендер. Сонымен қатар Бердібек Соқпақбаевтың өзінің де осы Ұлы Отан соғысына өзінің сақтаған деген ағасы болатын. Сол кезде Ұлы Отан соғысына кетіп, ол оралмаған. Сонымен қатар Бердібектің өзі 8 жасында ата-анасынан жетім қалған. Соның барлығы осы шығармаға негізінен арқау болған сияқты. Көп жағдайда Бердібек Соқпақбаев осы өзінің өмірін арқау ете отырып, Ұлжан айтқандай жазады екен. Соның ішінде Еркінге қанша пайыз ұқсайсыз дегенде, Еркіннің прототипі Бердібек Соқпақбаевтың өзі ғой. Сонда 90% Еркін менің өзім деп айтқан екен. Менің атым қожада менмін деп айтады, иә. Сонда жаңағы өмірбаяндық деректері өзгергенмен мінез құлқы, істеген іс-әрекеттерінің барлығы Бердібек Соқпақбаевтың өзінің жасаған іс-әрекеттері, өзінің мінез құлқы. Өте мінез жылдам болады, иә. Мінезі өте жылдам, осындай кейіпкер. Мысалы, өлмейтін қаншама ұрпақ осы Бердібек Соқпақбаевтың менің атым қожасымен өсті. Жазушының шығармашылығындағы басқаша пайымдау, басқаша ойлау неге байланысты деп айттым мен? Өлгендер қайтып келмейді деген атау себебі, бұны шынымен де өлгендер қайтып келмейді. Бұл шығармада Еркіннің ауыр жағдай кешу, яғни Нұрәлінің кесірінен ол Қарағандыға, ФЗО-ға оқуға кетеді. Сол жерде өзінің бұралаң тағдырлары мен жолдарын көрсетеді. Яғни бұл жерде өзі Еркін Рахманқұл Бердібаев жазған болатын. Осы Бердібек Соқпақбаевтың шығармасына өзінің пікірін қосып, яғни бұл жерде Еркіннің ауыр тағдыр кешуі, сол кездегі адамның Еркіннің турашылдық мінезіменен өзінің шыншылдығын көрсету себебі бұның өмірінің, яғни Нұрәлінің айтқанын тыңдамай өзінің қарсы шыққанын, бұл өзіне сабақ болып тигенін, яғни сондай мінез ол кезде ит мінез деп аталса, бұл жерде, яғни біздің өмірімізде асыл қасиет. Яғни адамдарға шындықты айтқан болған, бұл ешкімге жақпаған деген, қазір бұл бізде асыл қасиет болып табылады, дейді Рахманқұл Бердібаев. Дегеніміз не өзі? Анықтамасын айтыңдаршы, тақырып пен идея. Дегеніміз не? Бұл жерде
көркем шығарманың тақырыбын айту үшін, анықтап беру үшін, оның мазмұнын айтудың қажеті жоқ. Тақырыбы не, идея дегеніміз не, тақырып не дегеніміз не, анықтамасын айтайықшы. Тақырып белгілі бір шығарманы ашатын болып келеді көп жағдайда, бірақ дегенмен тақырыптың барлығы бірден түсіне қаларлықтай болмайды. Мысалға, тақырып тура немесе жанама қойылуы мүмкін. Соның ішіне біз жанама тақырыптар, мысалға, өзіміз өтіп отқан өлгендер қайтып келмейді деген секілді бір тікелей сол шығарманы ашатындай болмауы мүмкін. Мысалға, тураға Абай жолы роман эпопеясын алсақ, Абай жолы деген тақырыбынан ақ бізге Абайдың өмірі жайлы айтатындығы түсінікті болып тұрса, жаңағы жанама біз оны шығарманы оқып талдай отырып қана ұғатын шығармалардың тақырыптарын айтамыз. Мен осы жерде айта кететін жағдай, тақырып пен идея, міне тақырып ол жазушы суреттеп отырған өмір құбылысы. Жазушы суреттеп отырған өмір құбылысы болып табылады, ал идея сол жазушының сол өзі суреттеп отырған өмір құбылыс туралы айтқысы келген ойы, пікірі, яғни өмір құбылысына берген бір бағасы іспеттес. Яғни енді идеясы шығарма болмайды ғой. Мен өзім осылай түсінемін. Яғни идея дегеніміз ол сол өмір құбылысына берген бағасы, яғни автордың. Жақсы. Ал енді сендер қалай ойлайсыңдар? Жаңағы Айгерімнің айтқан пікірі дұрыс па, әлде Гүлсезімнің айтқан пікірі дұрыс па? Қайсы дұрыс? Наргиз, қалай ойлаймыз? Ақмарал, қалай ойлаймыз? Қайсы дұрыс? Гүлсезімнің айтып отырған пікірі дұрыс. Айгерімдікі де дұрыс сияқты. Айтады ғой, мысалы, тақырып ол өнер туындысының іргетасы дейді. Яғни ол әрбір тақырып арқылы біз сол кезеңдегі өмір шындықты көре аламыз. Бұл мысалы тақырыпты жазушы қалай болса солай ала салмайды ғой. Шығармаға тақырып боларлық өмір құбылысы, яғни әр алуан өмір мәселелері көп, соған байланысты, солардың ішінен әр жазушы өзіне өмірге көзқарасы, яғни көзқарас, дүниетанымдылығы, өз тобының тілек мүддесіне, яғни мысалы біз қазақ халқының тілек мүддесіне керекті деген бір тақырыпты таңдап алады. Яғни әр шығармадағы бейнеленген өмір құбылыстары арқылы біз сол тақырыптың идеясы да, тақырыбы да, сол өмір құбылыстары туралы айтылған ойы да сол идеясы деп білеміз. Тақырып бұл мәтінде айтылатын ойдың негізгі кілті болып табылады. Бүкіл мәтіннің жаны болып табылады. Дұрыс. Енді сонда тақырып дегеніміз көркем туындыда суреттелетін жазушы нысанаға алған өмір құбылыстары. Өмір құбылыстары кімнің, Заки Ахметовтың берген анықтамасы бойынша әдеби шығармада сөз болатын басты мәселе. Шығарма мазмұнының негізгі арқауы айтылатын хал жағдайлардың бағыт-бағдары дейді. Шығарманың тақырыбын, яғни не жайында айтылатын, нендей мәселелерді қозғайтынын анықтау сырттай қарағанда оп-оңай сияқты көрінуі мүмкін. Алайда шығарма тақырыбын айқындауға жеңіл, үстірт қарау дұрыс болмайды. Тақырыпты бірнеше қырынан алып қарастыру кездеседі. Шығарманы жазудағы автордың ой ниеті тұрғысынан алғанда тақырып алдымен болашақ туындыға арқау болатын мәселелер, қамтитын жағдай, оқиғалардың суреттелетін өмір құбылыстарының шегі. Ал шығарманы талдау тұрғысынан қарасақ, тақырып ол шығарманың
мазмұнының негізгі бір құрамды бөлшегі. Айтылған, суреттелген жайлардың қоғамдық өмірдегі маңызды мәселелердің дәрежесіне көтеріліп, көркемдік шындыққа айналған қалпы дейді. Яғни, қарапайым сөзбен айтатын болсақ, жаңа Гүлсезім өте дұрыс айтты, иә, жазушының дүниетанымына, азаматтық, жазушылық позициясына байланысты аса күрделі ақиқат болмыстан іріктеліп таңдалып алған өмір құбылыстары, көркем шығармаға арқау болған өмір құбылыстары деді. Иә, яғни тақырып бойынша қарастыратын болсақ, кез келген мәселені жазушы өзін толғандырған мәселелерді барлығынан биік қояды. Екшеп өмір құбылыстарын зерттей жүріп, аса маңызды, аса күрделі деген өзі назар аударып отырған дүниені тақырып етеді. Өзі назар аударып отырған өмір құбылыстарын арқау етеді көркем шығармасына. Яғни кездейсоқ кез келген бір тақырыпты қозғай салмайды. Яғни аса күрделі өмір құбылыстарын зерттей жүріп, сол өзінің аңдағаны, өзін толғандырған, өзінің жүрегін ауыртқан, өзін қатты ойландырған мәселелерді және оқырманымен бөліскісі келген дүниелерді іріктеп, сұрыптап алып, өмір құбылыстарын екшеп алып көрсетеді. Міне осы жазушының көркем шығармасының өзегіне алынған өмір құбылыстарын тақырып дейміз. Ал енді жазушының идеясы сол өмір құбылыстарына байланысты туындайды. Шығармашылық еңбектің, яғни көркем туындыны жазу кезеңдерінің барлық сәттерінде, барлық кезеңдерінде жазушының өзекті идеясы оны алдыға жетелеп отырады. Яғни тіпті көркем шығарманың күллі болмыс бітімі, жаңа Әйгерім айтқандай, көркем шығарманың тақырыбына, көркем шығармаға атау болып тұрған сөз немесе сөз тіркесінің өзінде жазушының идеясы жатады. Жазушының суреттеп отырған өмір құбылыстарымен белгілі бір байланысы жатады. Және көркем шығарманың композициясында да, кейіпкерлердің тағдырында да, және олардың болмысында да, көркем шығарманың сюжеттік желісінде де барлығында авторды жетелеп отыратын дүние ол идея. Яғни жазушы жарқыратып айтқысы келген дүниеге сай өмір материалдарын жинайды. Соған байланысты көркем шығарманың алғашқы жоспарын жазады. Соған байланысты қосалқы, қажеті жоқ, айтпаса да түсінікті дүниелерді, бас артық дүниелерді алып тастайды. Көркем шығарманы жазу барысында да, әр сөзбен жұмыс жасағанда да, қағаз бетіне түсірген кезеңде ойының барлығы, оны жетелеп отыратын сол өзекті ойы, оқырманымен бөліскісі келген, оған айтқысы келген өзекті ойы оны жетелеп отырады. Және өңдеу барысында бас артық кейіпкерлердің барлығын алып тастайды. Мәтінмен жұмыс істейді, редакция жасайды, қосалқы бас артық тұрған оқиға желісін, сюжеттерді алып тастайды. Не болмаса кейіпкерлердің тағдырын өзгертіп отырады. Яғни оқырманына жеткенге дейінгі жазу процесі, шығармашылық процестің барлық кезеңінде тақырып пен идея жазушыны жетелеп отырады алдыға қарай. Соған орай ол прототиптерді іздейді. Өзінің өзекті ойына, өзін толғандырған мәселелерге байланысты. Міне сондықтан жаңағы көркем шығармаға атау алғанда да, оны өзінің идеясын, не болмаса көтеріп отырған проблемасын жарқыратып ашатындай болады. Не болмаса кері мағынасында да алуы мүмкін. Мысалы, горе от ума деген шығарма бар, горе от ума, ақылдан азап деген. Сонда
жаңағы кері мағынасында. Мұхтар Әуезов оқыған азамат деп алады, иә? Оқыған Иә, азамат кекесін. деп алғашқы әңгімесін. Яғни тырнақшаның ішіне алып, кекесін мағынасында алады. Яғни кері мағынасында. Оқыған азамат кері мағынасында тұр. Яғни философиялық кері мағынада тақырып көркем шығарманың атауы алынуы мүмкін, тақырыпқа кері мағынада. Не болмаса, сол тақырыпты, өзі көтеріп отырған тақырыпты аңдап отыруы мүмкін, аңдатып отыруы мүмкін. Символдық мәнде алынуы мүмкін. Мысалға, жаңағы Лев Толстойдың «Воскресенье» деген, иә? «Воскресенье» деген шығармасы. Достоевскийдің «Преступление и наказание», «Қылмыс пен жаза» деген шығармасы. Осы шығармаларды алатын болсақ, символдық мәнде, найзағайын не болмаса. Осы шығармаларды қарайтын болсақ, олардың атауы, көркем шығарманың атауы, символдық мәнде алынып отырғанын көреміз. Лев Толстой өзінің негізгі кейіпкерінің бүкіл жан дүниесінің, рухани дүниесінің арылуы, қайтадан, рухының қайтадан тууы, яғни «Воскресенье» деген сол ғой, сондай мағынада алды. Ол жексенбі деген мағынаны бермейді, аптаның атауы емес. Және адамның ішкі рухани тұрғыдан қайта түлеуі деген мағынада беріп отыр. Бұл шығарманың атауына байланысты да сыншылардың арасында көп үлкен дау болды. Сол секілді «Преступление и наказание» мысалға символдық мәнде алынып тұр, «Қылмыс пен жаза» Достоевскийдің шығармасында. Яғни көптеген шығармалар тіпті негізгі кейіпкердің есімін алады, иә? Менің атым Қожа. Сол сияқты Лев Толстойдың «Анна Каренина» дегенде кейіпкердің атын алып тұр. Сосын кейін «Братья Карамазовы». Яғни көркем шығармада сөз етілетін өмір құбылыстарына кәдімгідей тікелей байланысы бар. Тақырыптың атауының байланысы бар. Осы тұрғыдан. Ал енді көркем шығарманың «Өлгендер қайтып келмейді»ні тақырыбы қандай, идеясы қандай? Соны айтыңызшы. Бұл жерде апай, менің түсінгенім бойынша «Өлгендер қайтып келмейді» деп тақырып қоюының себебі сол кезде соғыс кезі, яғни соғыс кезінің көбінесе бастан аяқ соғыстың басталғанын, оның аяқталғанына дейін барлығын суреттеп, бейнелеп көрсетеді. Сол кездегі жағдай, халықтың тұрмысы барлығын көрсететіне, сол соғыста кеткеніне әрбір сөзінде айтып отырады ғой. Енді шығармада мынадай бар да, әр үйдің терезесінен бір жарықты көрмейміз деп ше. Келе жатқанда мысалы ауылға кіргенде әр үй қаңырап қалған сияқты, бір қу ешкім тұрмайтын сияқты дейді. Сонда әр отбасының асыраушысы кетті, мысалы соғысқа деген сияқты. Еркек атаулы тек қария мен балалары ғана сол соғысқа жарамайды деген, олардың өзін жұмысқа шегіп қойған деп бейнелейді. Бұл жерде халықтың сол кездегі, яғни өмір құбылысы, яғни бұл жерде халықтың сол кездегі соғыс жағдайымен қоса сол соғыс кезінде болған, яғни халықтың өлімші күйге түсуі, яғни азық-түліктің болмауы, яғни тамақтың өзін, бір бидайдың өзіне зар болып қалуы. Сонда айтады ғой, мұғалім болып жұмысқа тұра салайынша, ең болмаса бір келі бидай берер айына деген сияқты. Сондай не болады. Сонда бір келі бидай үшін жұмысқа тұруы, жұмыс іздеп біреудің сиырын күнде сауып отыруы, мысалы. Соның барлығы мысалы айтады ғой,
ол да өзі де еркінде басы кейіпкер деп айтады. Бұдан өлгенім жақсы деп қанша қорлық көрсе де міне қанша қорлық көрсе өз-өзіне қол жұмсағысы келеді. Міне бұл жерде бұның барлығы міне өмір құбылысы яғни бұл жерде өлімге әкеліп тіреп тұр да, өлімге байланыстырып тұр жанама түрде. Оны біз кейбірі түсінеді, кейбірі түсінбейді. Міне соғыс кезіндегі жағдай міне сол кездегі өлімші жағдай, яғни ашаршылық кез. Міне соның барлығы бізге өлгендер қайтып келмейді. Соғысқа кеткен ер азаматтарды айтады бір жағынан сол кездегі халықтың басынан өткен жағдайын айтады. Сонымен қатар рухани жанымыздың, яғни байлығымыздың сол төмендеп кетуі сол кездегі. Міне Нұраліні айтады, сонда ол өлген адам дейді. Өлген адам дегенде есептейді соңғы жағында. Міне ол өзін, яғни соғыс біреуге ырыс дейді. Міне сол кездегі істеген іс әрекет үшін ол қазір тартып жатыр жазасын, ол өлді деген сияқты есептеп сондай аяқ жағында сөйтіп айтып өтеді. Міне сондықтан деп ойлаймын. Ал идеясына келетін болсақ, сол міне жаңа айтып отырдық қой, соғыс кезінде жағдайдың барлығына деген өзінің көз алдынан өткеннің барлығын ол өзінің санасы бойынша, өзінің түсінгені бойынша сол кездегі жағдайдың, халықтың жағдайын бізге бейнелеп көрсету, яғни жеткізіп отыр бізге ашық былай мазмұнын былай бізге түсінікті етіп, түрлі оқиғалармен арасында күлдіретін нәрселер де бар, кекесіндер де бар, ішінде түрлі трагедиялық жағда бар. Соның барлығын бізге жинап, өзінің ойы арқылы бейнелеп отыр. Әйел адамдар аштықта қалмау үшін, өмір сүру үшін қаншама қиын жұмыстар атқаруы, Нұрәлінің сол әйел адамдарға жұмыс істеп қоюы, одан кейін өзі бай болып, басқа адамдарға көмек берген орнында өзі базарға барып, жақсы киімдер алып, қымбат киімдер алып, сөйтіп өзінің де қамын ойлағандығы. Нұрәлімен қатар бұл жерде Сегізбайдай екеуі де бір-бірінен асып түседі, яғни Сегізбай да өзінің жұмыскерлеріне адам секілді қарамайтын болған, бәріне біреуге қой сойдырып, оны дұрыстап істемедің деп оларға жекіп сөйлеп Нұрәліден асып түскен болатын. Ол да өзінің барлық киім саудаларын бәрі өзі сатып, өзі күн көріп отырған, яғни халыққа таратпаған, аяқ киім сол жерден алып отырған. Сонымен қатар бұл да еркін өзінің ақылдылығы мен оған өзіне жақын тартады. Сегізбайды сөйтіп өзіне аяқ киім алдыртып, және де өзімен бірге сол үйде тамақ ішіп, ойын ойнап, сол жерде күн көрген болатын. Ол Сегізбайдың, яғни бұл жерде Сегізбайдың ақылдылығы, бұл жерде ол өзінен кіші әйеліне, яғни өзінің әйеліне қарамағандықтан өзінен кіші бір, яғни жесір әйелді табады. Ол сонымен күн көріп жатқанда әйелінің қиыншылығын айтып, өзі жүре алмайтын бәйбішесіне, яғни үйінің отын жақтыртып, барлық тірлігін істететін болған. Сегізбай өте қол адам болған. Оны әйелін еркін қайтып жұмысқа тұрғызып, әйелі жұмысқа кеткеннен кейін басқа тоқал әкеліп алады. Бірақ ол тоқалы оны жақсы көрмейді, өзін бай адам сияқты сезініп, бұрынғы әйелін қызметші ретінде көреді. Үйін жинатқызады, отын жақтырады, сондай қызметшілікке салып қоятын болады бұрынғы әйелін. Жоқ, сол кезде айтпай ма, еркін сұрамай ма, алтыннан Сегізбайдың екінші алған әйелі, алтынның есімі, ол еркін сұрайды, не үшін дейтін бұндай шалға дейді, қалай кездестің деп. Сол кезде айтады, мен сонда ауыр жұмыс істеуім керек пе деген сияқты. Мен өзімнің маған жеңгем тауып берді, осындай. Мен өзімнің қамым үшін мен өйтіп қиын жұмыс істей алмаймын деген сияқты қылып, сөйтіп жеткізеді. Сол кездегі өмір сонда әйелдердің, яғни күйеуі қайтыс болған, соғыстан қайтпай қалған, қара қағаз келген, күйеулерінен қара қағаз келген әйелдердің
кейбіреулер осындай әрекетке барып жатқандығын анық түсінікті. Ұлжан, ал сен қорытындыла. Менің апай сетім қалған еді, сол үшін кіре алмадым. Жалпы бұл өлгендер қайтып келмейді деген шығарманың бүгінгі күнмен осы өлгендер қайтып келмейді шығармасын салыстыра кетсем, бұл жердегі еркіннің жұмыс жасайтын мектебіндегі рейтинг деген мәселе. Қазіргі күнде де осы рейтинг үшін көптеген мысалда мекемелерге келетін болсақ, өздерін мақтап, биік дәрежеде көріну үшін талай өтірікке де баратынын осы жерден салыстыра кетуге болады. Сонымен қатар, жершілдік деген мәселе бұл жерде негізі оқырманға ой салады. Еркін жұмысқа орналасу үшін барған кезде мен албамын деп руын сұрайды, сол кезде айтады, мен албандарға да орын жоқ, басқаларға да орын жоқ деп, бұл жерде еркінді сол жерден, сол маңнан, сол елді мекеннен соншалықты Әлібеков сынды кейіпкер оны өзінің жерінен аластайды. Осы жерде көтеріп отырған мәселе бүгінгі күнде де өте өзекті болып табылады, себебі шынымен де қаным туысым, менің жерлесім деп, бүгінгі күнде де дәл осындай жалпы сипаттар әлі де орын алып келе жатыр. Даусым естіліп тұр ма? Тұр. Сонымен тиянақтап айтпадыңдар ғой. Өткенде бастап айттық. Көркем шығарма не жайында дедік? Ұлы Отан соғысының зардаптары. Көтеріп отырған мәселесі осы. Ұлы Отан соғысы кезіндегі және одан кейінгі халықтың тағдыры. Соғыстың ащы шындығы. Бұрын Бердібек Соқпақбаевқа дейінгі жазушылар Кеңес одағының ұлы жеңісі, ұлы ерлік деп суреттеді. Ал енді оның соғыстың қарапайым жұмыр басты пенденің басына салған ауыртпалығы қандай, адамдардың тағдырына қалай әсер етті, соның барлығын кең тұрғыда талдап түсіндірген шығарма аз болды қазақ әдебиетінде. Бердібек Соқпақбаевтың нағыз шыншыл жазушы ретіндегі қосқан үлесі сол болды. Яғни қаны сорғалаған шындықты, соғыс шындығын ашып көрсетті. Яғни тек қана ерліктен тұрған жоқ. Бұл жесірлердің, жетімдердің